айдың күннің аманында киіктеріміз қырылып жатыр. Кейбір дерек көздері үйелеген жануарлардың үйіндісі 90 мыңға жеткенін хабарлайды. Кең даланың киесі саналатын киіктердің өлімі алдымен Қостанай облысында тіркелген. Әле Ақтөбе мен Ақмола облыстарының жазықтарынан да жазатайым болған жануарлардың жемтігі табылды. Осыған байланысты Ауыл шаруашылығы министрлігі осы аптада шұғыл брифинг өткізді. Онда киіктер қырылған өңірлерде карантин жариялануы мүмкін деген мәлімдеме жасалды. Себебі аталған аймақтарда баудай түскен ақбөкендердің саны күн өткен сайын артып барады. Өкінішке орай жазық даланы еркін жайлаған жануарлардың нақты неден өліп жатқан ешкім дөп басып айта алмай отыр. Бұған дейін киіктердің 30% пастереллез ауруынан мерт болуы мүмкін деген болжам жасалған. Алайда бұл да айқын дәлел емес. Сондықтан жауапты ведомство өкілдері киіктердің өлекселерін енді өзгелден келетін мамандар тексереді деп бастарын төмен салбыратуға мәжбүр. Биологиялық қауіпсіздік. Сол институтке ақша бөліп, үкімет тарапынан 70 миллион ақша 11, 12, 13, 14 жылдары зерттеу жұмыстары жүргізілді. Сол ғылыми зерттеу институтының жұмысы нәтижесін көріп тұрғанымыз жоқ. Сол себептен алдағы уақытта да бұл институтқа пастереллез неден болған сол мәселеге көп көңіл бөліп, соны зерттеуге жұмыстанса деген біздің өзіміздің ойымыз бар.